Ал Шыңғыс хан қазақ жанайыр болды. Ал Шыңғыс хан дулат болды. Не өзгерді? Соны айтқаннан немеде қышың ғана ма? Қазақ болған үшін, мұсылман болған үшін ғана түрмеде отыр. Жынданасың ба, жынданбайсың ба? Айсултан жылғанын мен сүйегімнен өтіп кеттім. Сүйін ар жағынан бір адам есік ашты, бізді кіргізіп алды. Сөйтсем паханымыз екен. Қажы келдің соң кетті премьер-министрліктен. Сөзі кірейін десем кіргізбейді жаңағы Қосанов деген. Бетіне түкірейін дедім. Армысыздар YouTube көрермендері, біз сұхбаттар сериясын жалғастырамыз. Сіздер жазылыңыздар бізге, пікір жазыңыздар, ұнамаса дизлайк қойыңыздар. Сіздердің белсенділіктеріңіз каналымыздың жұмысын алдыға жылжытады. Бүгін бізде тағы да қонақта режиссер Болат Атабаев. Болат аға, осыдан 2 ай бұрын сәуірде сізбен кездесіп сұхбат жасадық. Сол сұхбаттан кейін сіз тағы да бір айтатын дүниелерім бар еді деп өзіңіздің тағы да сұхбат беруден тал екеніңізді айттыңыз. Менің де қоятын сұрақтарым қалған еді сол кездесуден кейін. Сөздің шыны керек, оңдаған көптеген тіпті көрермендеріміз тағы да осы бір сұхбат жасасаңыз деген ниет білдірді. Сондықтан сізді көргеніме қуаныштымын. Мына жақында Ғабит Мүсірепов атындағы театрға мен шақырдыңыз. Фархат Молдағалидің премьерасына сізге арнап қойылған Құлагер спектаклі. Жалпы осы театр туралы түрлі пікірлер айтылады. Белинский айтады, бұл барлық өнердің бір ғибадатханасы дегенді айтады. Мына орыстың диссиденті Герцен айтады, бір адамдың өмірдегі бір сұрақтардың шешімі осы театрда деп айтады. Осы сіздіңше қазір уақыт өзгерді, заман өзгерді. Жалпы театрдың функциясы қазір қандай болу керек? Театр не үшін керек? Бұрыннан мазалап жүрген сұрақ. Мына есінде болса, тәңіршілік дінінде храм деген адамның ішінде болған. Санада, жүрегінде. Сол храмды кейінгі діндер алып сыртқа шығарып жіберді. Мешіт соқты, шіркеу соқты. Бүкіл адамның жаңа рухани дүниесінің менеджерлері барып жерге священник боп, молда боп барып отырып алдан жерден. Сонан билігі бар адамдар оларға ақша бере бастады. Соның халықтан ақша жинай бастады. Мына храм деген бұл театрдың бастамасы о дегенде, а дегенде кезінде алаңда басталған гректердің площадь. Сол жерде басталған болатын көне грек еді. Сонда адамды өзгерту, адамды басқа бір деңгейге көтеру, сапалықтың бір шеңберіне дейін жеткізу. Адам, өйткені олардың идеологиясында кезінде адам қоғамға араласу керек. Қоғам мәселесімен араласпайтын адамдарды, қоғам мәселесіне жабайы, жаман қарайтын адамдарды идиот істеген. Мына біздің қазір айтып отырған идиот дейміз ғой. Сондай адамдарды идиот деген, идиоттар деген. Ал ана қоғамға араласып, өздерінің пікірлерін айтатын, жаңа айтып отырсың ғой, келіп кіріңіздер, көріп дизлайк қойыңыздар, пікірлеріңізді қалдырыңыздар деп. Оларды полистер деген, политика, полис араласатын адамдарды. Соны ана қоғамда сондай бір құндылық пайда болды. Сен егер қоғамның мәселесін аралассаң, сенің деңгейің мықты екен, сен интеллектуалды күштісің деген сондайды таратқан болатын. Сонда Тәңірдінде ана Шыңғыс ханның жаңағы отырықшылыққа қарсы соғыс ашып, ана қаншер деп атыр ғой қазір көп адамдар. Жемжегіме келгенде ол отырықшылық өмірге қарсы. Өйткені отырықшыл өмір деген ол бір жерге сиет, бір жерге тышат, бір жерге тас жинайды, бір жерге ағаш жинайды, бүкіл ауру сол жерде пайда болады. Өйткені бәрі тұрады ғой. Табиғаттан алшақтау басталғаннан кейін бітті, адам қоғам ауырады, адам ауырады. Сол адам ұмыта бастайды табиғатқа тәуелді екенін. Құстың дауысынан, шегірткенің жүрісінен, құмырсқаның жүгіргенінен,
айдын жылжығанынан бұрын адамдар бәрін біліп отырған. Су қашан тасиды, қашан қар келеді деген бәрін біліп отырған. Оның бәрін ұмыттық. Сондықтан мына табиғат деген мына храм деген сол ана ішкі дүниедегі жаңағы өзіңнің сапаңды өзің өзгертіп жұмыс істеу, мына рухани жұмыс істеу, иман дейді ғой қазір. Соның бәрі совесть дейміз. Соның барлығы мына адамның ішінде болмаса, ол болмайды. Ал сырттағы жаңағы мешітке бару, шіркеуге бару, сөзден уағыз тыңдау, содан үйге келіп ұйықтау түк болмайтын дүние ғой. Ол мына адамды өзгертудің процесінің қысқа бір түрі. А бірақ ол ана адам өзі жұмыс істемейді. Содан кейін мына театрдың қазіргі менің ойым айтады, театр осы мәселеде үлкен жұмыс істеу керек. Адамды өзгерту. Мысалы, Станиславский кезінде айтқан болатын, ана көрермен өзін ұмыту керек залда. Ұмыту керек те, содан ана менімен бірге қосылып, әртіспен бірге қосылып жылап, әртіспен бірге қосылып күліп, соның бәрін сол әрекеттің ішінде жүру керек деп. Көрермен ұмыту керек. Мен иллюзияға. Оған сіз келіспейсіз бе? Оған Брехт келіспейді, Брехт айтады жоқ дейді. Мен де келіспеймін. Өйткені Брехттің ойынша, Бертольд Брехттің ойынша индивидуум жасау керек. Көрермен менімен келісу керек, келіспеу де керек. Көрермен наблюдатель, бақылаушы. Сіз Станиславскийді былай жиі сынайсыз ғой. Станиславский өйткені ұрлаған бәрін. Конрад Экхофтан, сосын кейін Франциско Рикобониден ұрлаған, 100 жыл бұрын өмір сүрген Станиславскийге дейін. Соның бәрін алғанда өзі, ана ол Луначарскиймен дос болды. Луначарский бірінші жағы нарком просвещения России, Ресейдің. Сонымен ана Ленин оған айтты. Біз дейді Совет үкіметін орнаттық, енді біз өзіміздің доктринамыз болу керек театр саласында да, барлық салада да, білімде де деп. Соны да Станиславский театрмен шұғылданған, Любительский театрмен кезінде. Соны кейін театр ашып, сол кезде екеуі дос қойын, бірге өсті, әкешелері дос болды, бизнестері бірге болды. Любимова деген усадьбада Москваның түбінде. Енді соны Станиславский жаңағы жасаған несі барды ұрлап әкелді, реалистический театрды таратқан рас. Оған енді рахметімізді айтуымыз керек. Ресейде Шепкинден басқа, Ярославльдегі Волковтан басқа Ресейде реалистік театрдың кең тарауына Станиславский мен Немировичадан жеке екеуі үлкен үлес қосты. Бірақ ол айтпады, мен мынаны алдым деп аналардан. Мына реалистік театрда бізде мысалы әртістер болды, Станиславскийді білмей-ақ ойнады. Оқымай-ақ. Ол Станиславский білгеннен олар баюы мүмкін, бірақ енді көбісі мына Қожамқұловтар сияқты, Майқанова сияқты, Қонышбаев сияқтылар, олар білмейді Станиславскийдің кім екенін. Сондықтан мына реалистік мектепті бастауы сол әр әртістің өмірінен өздері алды. Өмірді көрді ғой олар, осылай болатын. Соны жасады. Реализм деген как в жизни. Не сама жизнь, өмірдің өзі емес, өмірдің өзі ол натурализм. А бұлар енді как в жизни. Как деген өнердің жаңағы разницасы сол ғой. Сондықтан театрдың функциясы мен үшін бірінші функциясы. Храмды қайтадан адамның ішіне салу. Храм сенсің. Харам болмас үшін храмды өзіңе кіргізуің керек. Мен соған жұмыс істеуім керек. Кеше мысалы құлагерді көрдік, өзің айтып отырған. Біз де қойдық Германияда құлагерді. Біз муза туралы қойдық. Шабыт туралы қойдық. Әр өнердің өзінің музасы бар. Сол шабыт келмей, піспей, түкті болмайтын деп. А мына жерде көрдің жүйрік туралы. Ой жүйрігі, сана жүйрігі, өмірдегі бізден озып кететін білім жүйрігі. Бүкіл жүйріктер, жүйріктерді өлтірді. Жүйрікті өлтірді. Құлагер өлді. Адамның қолынан қаза тапты. Оны өлтірді. А біз сол жүйріктерді өлтіре берсек не болады енді? Өйткені жүйріктер ғой қоғамды алға сүйрейтін. Кезінде Абайдың тәжірибесін біз қолдана алмадық. Өйткені оның басын жарды, ұрды, ақмақ деді, қазақты жек көреді деді. А сен одан артық патриот тауып ал. Абайдан артық.
Сонтан ол қазақты сүйгеннен жазған қара сөздерін жек көргеннен емес. Мына храмды адамның ішіне қайтару үшін көбеңбектенуіміз керек, өйткені Тәңір дінінде болған зат қой бұның барлығы. Ана Шыңғыс ханның жаулап дүниені жаңағы сен өзгертем деп тырысқаны. Сен білесің бе, адеколон деген сөз? О де Кёльн. Мен Кёльнде жұмыс істедім. Кёльннің суы французша о. Су де Кёльн, Кёльннің суы. Әтір, иіс, сақсық иістен құтылу үшін жуынбайды ғой. Сүртінбейді сосын. Үстіне жаға береді, жаға парикті киіп алады да, жаға сасы. Европалықтар ма? Европалықтар, иә. Содан әтірді тапты, о де Кёльн деп. Қазір француз кезі бе жаздырды ғой. А кезінде Кёльннің суы ол алтынмен пара-пар болатын. Оны алу деген қиын қиямет болатын. Көрдің ғой? Сондықтан оның барлығы жаңа храмнан айырылған. Бірақ бізде енді таңыршылдықтың кітабы жоқ деген сияқты. Вот сонысымен құндылы. Кітап сенің ішіңде. Ол не сөз? Библия жоқ деп, Құран жоқ деп. Ол ілім емес. Оны неге мен қағазға түсіруім керек? Өйткені мен мына Шыңғыс ханның моласын табылмай жүрміз ғой. Іздеп жатыр. Шыңғыс ханның моласын таппаймыз, өйткені Шыңғыс ханның ойы мен табиғаттан келдім, табиғатқа кетемін. Атымды, затымды атамаңдар. Қайда екенімді айтпаңдар. Толстойдың қайталады, Толстой сосын қайталады ғой, Лев Николаевич Толстой. Ясный Полянада ол айтқанда, ана үйінде де болмасын деген. Мені көме салдар болды деген. Не аты жоқ? Аты жоқ, ол кісіде үйінде бар енді. Иә, үйінде бар. А бірақ ол үйінде де керек жоқ деген болатын. Ол қалай келдім, солай кеттім деген. Қарашы енді. Мына адам өзі табиғатты сыйлаудың бір шыңы деп ойлаймын. Табиғаттан келдім, табиғатқа қарай кеттім. Рас қой енді, ол жаңағы металға айналамыз. Қазір енді көп бізде осы Шыңғыс хан тақырыбы көп талқыланады ғой. Осы сіз Германияға кетердің алдында да талқыланып жатты, қазір де талқыланып жатты, талқылана береді. Біреу Жалайыр дейді, біреу Керей дейді, біреу Дулат дейді, біреу Найман дейді, Дулат дейді. Енді ол түрк тілдес халықтың бәріне ортақ. Оған не десең о де. Бірақ енді мәселе Шыңғыс ханда емес, мәселе бізде. Біз ғой соны жұмалап жатқан. Әрқайсымыз приватизация жасағымыз келеді, өзіміздің атамыз жасағымыз келеді. Оның не пайда? Сен ана дүниежүзілік жаңағы бір дамудың бір жолына түсудің орнына өткен кеткенді түгендеп қашан қотарар екенбіз? Ал Шыңғыс хан қазақ Жалайыр болды. Ал Шыңғыс хан Дулат болды. Не өзгерді? Соны айтқаннан немеде қышуын адамы? Сондықтан мен жыным ұстайды осындай әңгімелерді естігенде. Мен отырған жерде тиіп тастаймын осындай әңгімелерді. Қаным қараяды. 80 жылдары сіз жассыз, Теміртау театрына, неміс театрына ауыстыңыз. Сол кезде Геральт Бельгерден барып бір қазақ жолымен бата алатыныңыз бар ғой. Иә. Сол оқиғаны айтып беріңізші. Ол мен неміс театрына барам деп бармадым ғой. Мен оның алдында дипломды жұмысқа барып, оғында шығын қызыл көтен қырғын болып, бастықтарымен ұрсысып, төбелесіп, сол жерде жаңағы Коварство любовьті қойып, коллективтен үлкен жаңағы демеу көрдім, а бірақ ана главный режиссер мен директорден бір олар мен қуғындады. Олар ана горкомға телефон соқты, үстімнен арыз жазды, ЦК-ға жазды. Мен ана айтқандарын істемеймін. Олар ана сметаға қол қой дейді. Ол сметаны қараса менде жоқ маталар. Ол маталар менде жоқ. Мета мынаған қоймай, мен мынаны көрмедім ғой. Жоқ, біз сөйтіп списать етеміз дейді. Жоқ деп, сонымен ұрыс керіс, сен қатында мен қатын болып тарастық. Содан олар институтқа хат жазды. Мына Атабаев дегендердің адам емес екен. Мына мүмкін емес мынандай мінезбен театрға біз аулақ бізден деп неміс театрының жаңағы басшылары. А бірақ труппа қайтадан шақырып жатыр. Әртістер. Бізге басқа адам керек жоқ.
biz sezemiz onu bizden adam деген сияқты. Содан дипломды бермей қойды. Теміртауға кет дейді маған. А мен сонда интуристке тілмаш болып кіріп алдым. Ақша көп. Әрбір интурист деген шетелден келген қонақтарға тілмаш болу. Германиядан, ФРГ, ГДР, Австриядан келеді. Неміс тілділер ғой сол. Соған ақша табамын сол. 3 сағат жұмыс істеймін де 12 сом аламын. 12 сом ол күнде 6 сағат жұмыс істеймін, 24 сом күнде қалтамда. Оның үстінде жаңағы олар жай кетпейді, қоштасарда жаңағы валюталарын беріп кетеді. А ол валюта ол 100 есе көп. Ана мен күнделік тапқан ақшама. Содан мен шалқыдым ғой. Содан да әбден құнығып алғам ақшаға. Барым жоқ Теміртауға. Теміртау деген кішкентай лас қала. Барғым жоқ. Содан бой бермегеннен кейін қой барайын деп үшкен труппаның әртістер келді. Біздер келуің керек, көмектесуің керек деген. Ең болмағанда 3 жыл жұмыс істеші деді. 3 жылды, 3 жылды барайын деді. Өйткені 3 жылды қорымды жинап алғам. Интуристен. Бір жылдың ішінде. Бәрін. Ақша көп. Ақша көп. Пішен ақша. Содан барып, Гер ағаға барып, батасын алдым. Батаңызды беріңіз аға кетіп баратым, сіз немісіз ғой енді ол. Өзі неміс туралы көп жазды, неміс әдебиеті, Совет үкіметінде Қазақстандағы неміс әдебиеті туралы көп жазатын. Соның бәрін сол не ойың бар, қандай деп сұрап жатыр ғой. Мен айтып жатырмын, Брехтті қоямын, Шиллерді қоямын, Гетені қоямын, Лессингті қоямын, о, ананы қатырамын, мынаны сөйтемін, мынаны бүйтемін десе, айналайын, болады дейді. Осы жерде қоя тұршы, осы жерден тоқташ деді. Дәп осы жерден тоқташ. Біз неміс болғанмен біз басқа неміспіз. Аналарға ұқсамаймыз біз. Өйткені біздің менталитет осы жердің менталитеті. Өзіміздің менталитеті оған қосылды да, содан біз басқа бір не анда жоқ, не мұнда жоқ бір диаспора болдық, ұлт болдық. Сондықтан біз өзімізді көргіміз келеді сахнадан. Өзіміздің мәселемізді көргіміз келеді сахнадан дейді. Немісше сөйлеу кәдімгі дейін ұят. Ешкім сөйлемейді. Қоғамдық жерде, автобуста, көшеде немісше сөйлейтін бір неміс болған жоқ болды. 80 жылдар. Иә, өйткені өзім немістердің арасында өстім. Сонда үйде ғана немісше сөйлейді. Бір-бірімен ғана сыбырлап немісше сөйлейді. Фашист деп айтады дейді. Ол есіме бірақ ойлаймын, мына кісі не деп отыр. Мен үлкен өнер туралы сөз қозғалсам, бұл кісі Русланд-Дойче дейді, Совет-Дойче дейді. Совет немістері, Орыс, Ресейдің немістері, Қазақстан немістері деген тақырып көтеріп отыр. Түсінбеймін, ұнатпаймын. Өзімше баяғы кітап болып. Бардым сосын. Неміс театрына батасын алдым, маған айтты. Сені ойластыршы осын, деді. Сен ана Хоқ-Дойч әдеби тілді білесің. Әдеби тілде сол спектакль қойын келеді. Ау, оны біз түсінеміз бе, түсінбейміз бе? Біз тек диалекті сөйлейміз ғой дейді. Ой, бой, дедім, бұл не мәселе деп барсам. Шында да солай екен. Содан арпалыс басталды. Мен ана автор жоқ, немесе пьеса жазатын адам жоқ. Солар жаңағы Виктор Хайнц пен бір ақындары бар еді. Виктор Хайнц деген жақсы ақын болатын, немесе жазады. Соны жаңағы газетте журналист болып істейді, соны тартып, соған жалынып жазшы пьеса. Міне тема. Немістердің тарихынан. Ол айтады, мен драматург емеспін ғой дейді. Мен айтамын, мен де режиссер емеспін ғой, бірақ екеуміз бірге үйренейік та енді. Мен өзімнің қатарымнан бірге шықпасам, мен өзімнен асып кеткен адамдармен жұмыс істей алмаймын. Олар үлкен ақылдырақ менен. Өзімнен кейінгі мені түсіне алмаймын. Екеуміз бір қатарлы адамбыз ғой, екеу сөйтіп адам болып кетеміз екеуміз деп. Сонымен Виктор жаңа пьеса жазды, оны труппа бәрі бытысын шығарды, ұнатпайды, мынау немене, сөз, әрекет жоқ деп. Мен айтамын, қоятын мен ғой, мен әрекет жасап аламын ол сөзді деп. Содан қырғын болып ақыр қойдым, өте жақсы болып шықты. Немістер деген жылап көрермен. Өйткені неміс тілін олар легально, ресми түрде бірінші рет естіп тұр өздерінің сахнада. Оған дейін сыбырлап сөйлесетін бәрі.
Штелди банка ауф ди полка дейді. Мына банкадан ана полкаға қой деген ғой. Штелди банка ауф ди полка. Бірақ сөз ғана немше қалған орысша. Мақ калитка цу дейді. Калитканы жап дейді, есік жап дейді. Сондай тілде сөйлейтін адамдар, бірақ та өздерінің тілдерін сахнадан тыңдап отыр. Ол да бір үлкен бір трагедиясы ғой, бұл да бір трагедия. Еділдің бойынан Есілдің бойына көшулері, алыстауы және бір теперіш көруі, тіпті фашистік Германияға қатысы жоқ. Абсолютно қатысы жоқ. Абсолютно қатысы жоқ. Енді керемет трагедия бұның аты, бұның неміс болған үшін ғана бұлар қасірет шекті. Қазіргі біздің қазақтар сияқты ғой Қытайдағы. Қазақ болған үшін, мұсылман болған үшін ғана түрмеде отыр. Жынданасың ба, жынданбайсың ба? Не істеп қойды олар? Біреу болса, екеу болса, жүз болса, мыңдаған адам отырған жерде өріп. Не үшін? Қазақ болған үшін, мұсылман болған үшін. Сол ұмыту керек. Қытайландыру керек олардың бәрін. Түп-түқияның бәрін ұмыту керек. Сол үшін істеп отыр ғой. Мына сол немістер сондай жасады бізде. Сон неміс болған үшін оны Волгадан мына жаққа қарай лақтырды. Қудалаға қысты күні. Енді трагедия. Бірақ сол неміс театрына Герағаңның бір үлкен бір қасиеті неміс бола тұра ол қазақ болуға ұмтылған жоқ. Ол сол неміс қалпында қалды. Мен қазір көріп жүрмін ғой біздің орыс тілді қазақтарды. Олардан асқан ұлтшыл жоқ. Ұлтшыл болғанда осы есек сияқты отырып алады ғой бейді. Осы националист болып өздерінше. Қазақша сөйлеп алса алдымен деймін. Герольд Карловичте ондай жоқ болады. Ол неміс. А бірақ оның тілінен, оның өмір сүру тәсілінен, жеп отырған тамағынан, киген киімінен қазақтың рухы есіп тұрады. Өйткені қазақи ортада өсті, өзінің органикалық ортасы ғой, өзінің табиғи ортасы сол болғаннан кейін. Солай қалды, әкесі де сондай болған, фельдшер болған. Қазақтарды емдеп, сол фельдшер бәрі сол жақсы көрген. Сонымен өскен. Ол институтқа түсуі, Каспиге түсті ғой. Ол деген, ол кезде немістерге оқуға болмайды. Жоғары білімге алмайды оларды. Олар комендантураның тізімінде жүреді. Олар тексереді. Бәленбай күні кетті, бәленбай күні келді деген. Енді сол неміс болғаным үшін. Сонда Герольд Карлович Алматыға оқуға келгенде, бұны қазақтың жаңа доценттері, жаңа профессорлары сол кездегі мына қазақша сөйлегенін көріп, қазақ тілін естіп, бұны сүйірлеп апарды ғой, сүйірлеп өздері өткізіп еді. Оқуға. Заңды бұзып оқуға. Керағаңның бір сөзі бар, сұхбатында мен есімде айтады, Болат Атабаев дейтін қазақ бар, Германияда еркіндік көп, ешкім-ешкімге керек жоқ дейді, тіпті назар аударылмайды дейді. Ал мен ондай жерде бұлай ешкімге керек жоқ болып өмір сүре алмаймын ғой, мен қазақпын ғой, мен біреуге керек болғым келеді дейтін сөзі бар. Содан кейін бір күнделіктерінің өзі 30 томға жетеді, аудармалар 25 томға жуықтайды. Сонда өте бір еңбекқор жазушы болды. Рас айтасың, өйткені оқығандар бар, мен туралы да жазыпты күнделіктерінде. Бірақ енді ол сұрасын, Германияда бір еркіндіктің бір жабай түрі. Ешкімге қажетің жоқ қой сенің. Ты свободен до того, что никому не нужен. Сен өзіңе өзің жұмыс тауып, өзіңнің моторыңды өзің қыздырып, жұмысты өзіңе тауып, сөйтіп өмір сүрмесек, саған ананы істей ғой, мынаны істей, жоқ, лақтырып жібереді. Соны мен түсіндім. Соны мен өзім жаңа жұмысымды өзім тауып, өзім жұмыс істеп, өзім өзгертіп, соның бәрін олар көреді, оны аңдиды. Ал Германияда осы Қазақстаннан келген немістерді көрдіңіз ба? Көрдім. Көп араластым. Сағыныш әлі. Мына көп орта жастағы немістер, жастары сағынбайды, білмейді ғой, ұмытып қалды ғой Қазақстанда ғой. А бірақ мына 40 жастағынан жоғарылар бәрі сағынады, жылайды.
Мен ана Көлін жаңа темір жол бекетінде тұрмын. Поезд күтіп. Бір неміс бұлайды қалып өтіп қарайды маған, бұлайды өтіп қарайды. Сосын бір әйел қосылды оған, олар да бұлай өтіп қарайды, бұлай өтіп қарайды. Сосын ана әйелі кішкене не деу екен, олай батылдау екен келіп. Сіз Болат Атабаевсыз ба дейді қазақша. Иә дедім. Анау күйеуін шақырды, күйеуі екеуі келді, мен қолымды қысып. Біз сізді білеміз, сіз бізді танымайсыз, біз сізді Каплюстен көп көреміз. О, ах, оқ деп баяғы, о, естеріне алып, Қазақстанды есіне алып, Қарағандының Асакаровка деген ауылынан екен, сол Асакаровканың ар жағында бір қазақ ауылда өмір сүрдік, бірақ кейін Асакаровқа ауыстық деп жаңағы айтып жатыр. Енді олардың табиғаты, қазаққа деген ризашылықтары, енді мен айтып жеткізе алмаймын. Мен өзім сынаймын қазақтарды. Қазақстанды сынаймын. Солардың көзінше бір Қазақстан туралы бір сыни сөз айттым, жаман сөздерді айтып едім. Екеуі шалқасынан түсті ғой. Айтпаңыз олай деп. Мен айтам, сендер үшінде осында өмір сүріп жатсыңдар. Ә, мен қайтуым керек. Мұққа барып тығылғым келмейді деп. Ал сен оны айтасың, мына олар әбден кіріп кеткен сондай қазақтың рухани космосына. Мына кімді білесің ғой, Есенғали, Есенқұл. Есенқұл Жақыпбек, иә. Соның шешесі де украинка ғой. Оны Есенқұл айтады, мен бір несінде айтады, паспорттан орыс, украинка деп жазып дейді, бірақ мен украинка деп орыс деп жүрмін дейді. Мамам, сен орыс екенсің ғой деп сұрадым дейді. Соны жаңа білдің ба деп айтты дейді сонымен. Мен қарашы, бір қазаққа сіңіп кеткен кісілер еді, бұл қазақтың. Бірақ кейбір өзге ұлт өкілдері болады, мысалы қазақ тілін білетіндігін бір саудалайды, бар, сатады. Бар. Содан кейін біз оны өзіміз көрсете бастаймыз, таңғала бастаймыз. Бар. А бұл кісілер олардың санатында болмады. Жоқ, бұл Есенқұлдың шешесі. Мен есімде бар, бардым ауылына Есенқұлдың. Сол кезде Есенқұлдың шешесі жаңа шалының несіне бардық. Құран оқыды, зиратына бардық, Құран оқыды. Сон балалар жиналды, қыздар жиналды. Сонда шалын айтып отыр. Сол 16 жасымда келіп едім Қазақстанға, соғыстың кесірінен жер аударған қойды Украинада. Содан сенің етегіңнен ұстап осындай. Ол кезде басында мен қабылдамады, сосын кейін барып қабылдады, кейін сол менен артық келін болмады деп жаңағы. Енді өтті ғой, талай өтті ғой. Соны бәріне ризамын, өміріме ризамын, бала шағама ризамын. Бір ғана өкінішім сол кейде украинша бір ән тыңдағанды сағынамын дейді. Бұл жерде енді радиодан өлең айтпайды ғой, украинша. Иә, украинша айтпайды. Сол кішкентай ғана радиосы бар өзінің. Сағынам кейде дейді. Соны есімде қалған, сондай жүрегімді тербеп, сонан Есенқұл кеш жасаймын дегенде, сонда айттым, ә, Есенқұлына шешең арнап бір ән үйрендік. Ничья комиссичина деген. Сен сол шешеңді апарамадың, шешеңді де еліне апарып көрсете алмадың. Туған жерден бір бәрі негізімізге тартамыз. Қанша болған неме болғанмен күйеуім қазақ болсын. Бірақ ол кісі обал не, ол қазақ. Бүкіл менталитеті қазақ, сөзі қазақ, сөйлесі қазақ, адам ерін сылп еткізген қазақ. Бәрі қазақ қой, бәрі қазақ. Ана орымал байлауы, бәрі қазақ қой. Ана көйлегі көлбің-көлбің еді. Аяғында киген мәсісі. Сондықтан мына шешең арнайық деп айтты Есенқұл. Күні кетті, сонда бір әдемі сәт болды сол кеште. Мама, мен мына әнді саған арнаймын деп. Есімде Ақсарай театрының. Ақсарай театр сол айтты. Хормен айтты. Хормен айтты, иә. Керемет бір әсерде қалды көрермендер де жылап. Өйткені өзінің өмірін басқа бір ұлттың өкіліне арнады да, соған қазақ айтады ғой, тастай батып судай сынып кетеді. Сондай болды ғой. Ондай адамдар көп Германияда.
жылайт. Қазақстан десе жылайт. Ана Ирина Миллер деген актриса бар. Лермонтов театрында актриса болып істеді. Осында сол бірге жұмыс істедік. Театр академиясына сабақ бердік. Ол да сабақ берді, сөйледі. Соның әкесі бар. Владимир Миллер. Шешесі бар. Соларға барғанда маған қазы жібереді. Сол қазыны апарып беремін. Сонда ана қазыны орамал салат үстіне. Сол кішкене ғана ашатты, бір тілім алады да. Тісіне басып, көзін жұмып, бүйтіп отырады ғой. Мен таңғаламын. Қазының дәмін алып отыр, тісіне басып отыр. Шайнамайды. Әрине енді мен ойлам, аса сілтеу ма деп қоям, а бірақ ана ішкі несі, дүниесі адал. Осы Болат аға, жаңа біз осы немістер туралы айтып отырмыз, украиндер туралы айтып отырмыз. Бірақ осы бір орыс халқында осы мінездер неге жоқ? Бар ғой, біз білмейміз олар. Мен білем орыстарды, ондайды орыстар бар. Бар ғой бізде, бұл деген, бұл көрініс, бұл табиғи көрініс. Оларға... Білмеймін, кей кезде бір орыстың бомжының өзі біздің бір еміз сияқты кетіп бара жататын сияқты болады да бір. Білмеймін. Мен ондай орыстарды көрдім. Анандай орыстарды көрдім. Енді адам болғаннан кейін әртүрліміз. Бірақ мен айтайын саған, Қазақстанның қоғамында мынандай Фейсбукта оқимын кейде. Шаңыраққа қарасын дейтін кейбір қазақтар бар. Ана дүнгендер туралы, ұйғырлар туралы, орыстар туралы, армяндар туралы. Сонда шаңырақты сен ұстап тұрсың ба, қазақтың? Мен қазақпын дейді. Ең бірінші адам болғаш, сосын қазақ боласың. Олардың ойын кету керек дейді бұлар дейді. Мен айтам, ал кетті олар, сонда не, сенің жерің кеңейді ма? Қазақ тілінің мәселесі шешіле қалды ма? Бүкіл қазақтың байлығы өзіңе қалды ма? Сен ана билікке деген өкпеңді неге сен басқа ұлттың өкілдерінен алғың келіп тұр? Бөлшектерде биле дегеннің принципінен жасалған дүние ол. Қазақты ана дүнгендерге қарсы қою, ұйғырларға қарсы қою, орыстарға қарсы қою. Бір ана ауруханада жаттым ковидпен. Бір ақсақал ал Европаны жамандайды, Американы жамандайды, бәрін жамандайды. Ана подъездегі лас өмірді айтады, бәрін сиіп кеткен, түшіп кетті. Мен айтам, сол европалықтар келіп, сіздің подъездіңізге сиіп түшіп кетті ма? Ана білім жүйесін американдықтар кеп бұзып кетті ма Қазақстанға? Жоқ, ана денсаулық сақтау жүйесін бәрін катастрофа қалған сол европалықтар ма? Өз қазағың отыр ғой 30 жыл. Басқа бір адам жоқ. Билікте басқа ұлттың. Міне, әлі сол жауыз деу. Сіз жаңа Германиядағы немістер туралы айтып жатырсыз. Ол жақтағы қазақтармен араластыңыз ба? Араластым. Бір түсініксіз нәрсе, осы былтыр сіз бір комаға түсті, ауыр жағдайда деп бір ақша жинау науқаны да басталды. Фейсбукта өзіңізді білетін адамдар да беріп жатты. Осы жағдайлар өз қалай болды? Комада болған жоқ. Комада болғаныңыз? Жоқ. Коматозное состояние дейді. Коматозное состояние. Бір келіп, бір кетіп жатырмын. Енді бүкіл интоксикация жаңа. Дене уланған, қан уланған ғой. Содан біресе келем, біресе кетем. Ескірген кезде бірінкі айтқым келеді. Айта алмаймын. А бірақ соны кома деп жазып жіберіпті. Не үшін? Қазір түсінсім, ақша жинау үшін. Мен мысалы ризамын ана Өмірқан Алтын, Сүлеймен Шаткам деген жігіттерге. Солардың арқасында мен тірі қалдым. Солар мені көлінен машинеге салып алып, Мүнкеге апарып, сол Сүлейменнің бір танысы дәрігеріне апарып, сол арқылы ауруханаға түсіп, сол арқылы жаңағы операция жасатып, сонымен жаңағы жаным қалды. Әйтпесе бүкіл дене уже интоксикация уланған. Ана гангрена кеткен жоғары көтеріліп. Содан жаңа бұлар ақша жинауды бастаған. Есім кіресіл шығасылы
Маған араласпа, араласпа дейді. Соң есім кіргенде жаңа үйге телефон соғым қарындасыма, ислам деген досыма. Олдарды маған сен араласпа, сен емдейдіңді біл қалған өзіміз істейміз. Сүйтті бүйттігінген мен не істеп атыр бұлар дейді. Сүйтсем бұлар ақша жинапты. Сол ақша жинаған ақшадан отчет жоқ еді. Алтын Өмірхан отчетін берді, Сүлеймен бермей қойды. Sonra айтады ана өзіне ақша алып алды. Мен айтамын енді құрсын алсын, алсын ақшасын. Ақша деген не ол? Бойылған қағаз ғой ол. Әдемі кесілген. Онда тұрған не бар енді? Алса алсыншы деп. Бірақ енді олардың айтуы бойынша жаңағы бұлар елшіліктің тыңшылары дейді. Мына жергілікті немісті Германиядағы қазақтар бұрыннан естейтінмін. Өмірхан туралы сөйтіп айтады, Сүлеймен туралы. Елшіліктің КНБ-нің тыңшылары ғой бұлар. Жүрген жерлерінде бәрінде ақпарат жинап жүреді деген сияқты. Өзімде шырамытқанмын сондай бір бәлелер бар шығар боларын деп. Кейін соны түсіндім. Ауруханадан шыққанда бәрін түсіндім. Әйтпесе менің телефонды неге алып алады? Неге ешкіммен байланыстырмайды. Мен айтам телефонын берші, мен үйге телефон соғайын дегенде ғана әкеп береді, телефон соғын қайтан алып алады. Әй, қалдырсыз дедім. Жоқ, саған болмайды деп. Сонымен енді енді ана Сайрагүл мен Өмірханның жаңағы оғында шуғын болғаны жаңағы кітабыма мен соавтор қып, кітабына соавтор қып алмады. Мен соавтор болуым керек еді деді. Мен айттым, сен қандай қатысың бар ол кітапқа? Сен түрмеде отырған жоқсың ғой. А бірақ мен көмектескен дейді. Не көмек бердің сен? Енді өмір сүру керек енді, ақша табу керек. Енді азаттықта істеген Өмірхан одан кейін жұмыс істемеген. 2015 жылы Австрияда, Вена қаласында Рахат Әлиев дүниеден озды. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бұрынғы күйеу баласы. Сіз соның жаназасына қатыстыңыз. Қатыстым. Не үшін бардыңыз? Бардым, өйткені жүйеге қарсы адам ғой ол. Кітабын оқысаң, күресіне тест деген, сол жерде кешірім сұрайды қазақстандықтардан. Мен дейді, қылмыскермін дейді. Мен дейді, бәрін істедім дейді. Не істесем де, менің өзімнің атамның несімен істедім дейді. Мен оған құдайдай сендім ғой дейді. Кейін түсіндім бұның бәрі қылмыс екен дейді. Мен ойлаймын, енді қылмыс керек екен ол біліп істеді ғой. Оған кешірім болмайды. Бірақ ол соны айтып, соны жазып, кешірім сұрағанына оған да күш керек қой, оған да не керек, адами бір қасиет керек. Сол енді мен түсіндім, уландырған, өлтірген, ұрған. Ол сол ертеңінде сол сотта сөйлеу керек болатын. Сосын бүкіл қағаздарды көрсету керек болатын. Сол сотқа бір күн қалғанда өлтіріп тастады. Сонда Ұзынқұлақтың айтуы бойынша шешендердің ана баскесерлерін жалдаған. Сосын кейін жаңа Австрияның жаңа нелері достық түрмені ашып қойған. Аналарға жағдай жасаған өлтіруге. Көрдің ғой, мына миллиондаған ақшаның күші. Мен саған оны айтайын, ақшамен жұмыс істеген адамдардың ойы бар. Ақшаға бәрін сатып алуға болады. Мысалы, мен Мұхтар Әбіләзовтың бір минусын білем. Кешіріңіз, қазір, Болат аға, сол кездегі атмосфера қалай болды? Айсұлтан марқұм бар де? Айсұлтан болды, үлкен ұлы болды. Тағы кімдер болды? Үлкен ұлы болды, екеуі ғана болды. Айсұлтан жылағанын мен сүйегімнен өтіп кетті. Айсұлтан сонда жылады. Ал үлкен ағасы отырды үндемей қатып қалған боп. Ал Айсұлтан тоқтата алмай жылады өзін өзі. Жан жағына қарап, біреу демеу бола ма, біреу бізденкі айтар ма екен деген сияқты бүйтіп жалтақ жалтаң қарап. Сөз сөйлегендер болған жоқ па? Болды. Сөз сөйлегендер болды. Біз сөйлеген жоқпыз, бірақ есімде жоқ қазір. Ол бір орыс сөйледі,
Немістер сөйледі, адвокаттары сөйледі. Біз сенің сыңды аяғына дейін жеткіземіз деген сияқты. Бір ант беріп, уәделерін берді. Бірақ бәрі айтты бұл өлтіру. Айсултан да өзі дүниеден озып кетті. Со баланың бір ішкі жан дүниесі. Ол басқа бала. Мына Айсултан деген басқа бала. Табиғаты басқа. Жұмсақтау. Эмоцияға бейім. Өзінің эмоциясын ұстай алмайды, көрсете салады. Мына контроль жоқ мына. Өзін өзін контролировать ететін. Үлкен ағасында ол контроль. Жан-жағына қарамайды. Отырды. Ана бала искренне ғой анау. Айсултан деген шынайы бала. Мұхтар Әбіләзовтың ғана қателігі деп. Мына ақшаға бір қатесі бар, өзім сыйлаймын Мұхтарды, өте сыйлаймын. Биік саналы адам ғой. Бірақ бір қатесі, соңына оппозициялық партия құрды ғой. Сол кезде мына әрбір облыстардан мына Минюсттің талабы бойынша филиалдар болу керек. Сол филиалдың бәрін ашты, соның бастықтары қылып жаңағы жергілікті сол жерден адамдарды жинап, соларға айлық төледі. Ақша, көп ақша төледі. Мен түсінемін, ақшасыз олар жұмыс істемес еді. А бірақ ақшасыз да жұмыс істейтін убеждениесі бойынша мына жүйеге қарсы адамдарды іздеу керек еді. Олар ана ақша Мұхтарды мысалы түрмеге жапқанда қайда сол 20 мың, 30 мың сол партияның мүшелері? Сіздің бұқаралық ақпарат құралдарындағы адамдар да сондай болды. Қазір көбісі шетелде тұрады мысалы. Міне сол Винявскийлер жоқ. Сол өйткені олар ақша басып алды. Ал ақшасыз жұмыс істегендер олар убеждение, мынаны өзінің көзқарасы бойынша сондай. Олар сатпайды өзінің убеждениесін. Мен мысалы ақша алған жоқпын. Менің убеждением осы, мен неге сатуым керек убеждение үшін? Болат аға, жаңа убеждение деп отырсыз ғой, жалпы 90 жылдың соңында сіз әкежан Мағжан Қажыгелдинге бардыңыз. РМПК-ның құрамында болдыңыз, е, партияның. Сол партияға өттіңіз. Осы бір азаматтық позицияны айту, өзіңіздің бір ұстанымдарыңызды жеткізу сол кезде басталды ма? Оған дейін басталған болатын. Бірақ мен ол кезде Әуезов театрында жұмыс істеймін. Содан өнерді, жаңа театрды бір эмиграция ретінде қабылдайтын. Мына болып жатқан дүниелердің барлығынан ұмыту үшін, кету үшін репетицияға кіріп кетемін. Содан жаңағы подвалда жүрген сияқты, сол жерде тек қана әртістермен араласып, өнердің тақырыбында әңгіме дүкен құрып, айына бір рет болса да сосын шығам бүйтіп, су сілік сияқты. Су бүйтіп шығып қараймын, тыңдаймын. Әлі сол өтірік сөз, әлі сол бөспеліктер, әлі сол догоним-перегоним. Керемет өмір сүреміз, Кувейттен де асып кетеміз. Сосын түкіріп шындықты айтып айтып, қайтадан ініме кіріп кетемін. Маған рахат. Бұл кетті, шықты, ары қарай жұмыс істей беремін. Сосын бір екі айда тағы бір рет шығамын. Сосын ойладым, бұл не болды? Бұл диссидентство деген өзі не өзі? Мен сөзімді иіліп жатқан бір адам жоқ. Өзімше бай кітап болып ақыл айтып кетемін, түкіріп бәріне. Сосын кейін ойладым, өзім сияқтыларды іздейінші деп. Өзім сияқтылармен біргейін деп, өйткені күш болу керек. Сосын ана Масановтық, Нұрболат Масановтың лекцияларын тыңдай бастадым. Сол қай жерде сөйлейді, соған іздеп жүріп бардым. Ол кезде Асылбек Қожахметов бар болатын, сол апаратын мені сондай жерлерге. Барам. Сосын кейін ана Каршала Сановты тыңдаймын. Соның жазғандарын оқимын. Ол кезде газеттер шығатын дат деген. Сосын кейін сол дат болды. Сонымен жаңағы іздеп өзім сияқтыларды іздеп бір кім келді. Сосын кейін Қажыгелдин не ашты, партия ашты. Сосын сол партияға бардым. Өйткені бір-бірімізді демемесек біз түкті істей алмаймыз, күш болу керек. Сосын кейін Қажыгелдин кетіп қалды шетелге. Оның алдында сіздің ренішіңіз болды ғой Қажыгелдинге.
Мына экономикалык. Я мен сондай сабатсызмын ғой енді. Сабатсыздықтың кесірі ғой. Жаңа бүкіл де жаңа театр өнері, кітапхана, музей бәрі құлдырады ғой бәрі. Бәрін таратып жіберді ғой бұлар. Сосын сатып жіберді ғой. Ғимараттардың бәрін. Жаман болды ғой. Сол кезде қажы келдің сон кетті премьер-министрліктен. Сөзі кірейін десем кіргізбейді жаңа Қосанов деген. Соның көмекшісі болып жүрді ғой. Ана Алматыда сол адресін тауып алып, мына оны да маған секретпен беріп, барып бетіне түкірейін дедім. Істерін істеп алып, енді отыр. Сынап. Сынап отыр енді. Содан жаңағы әрең дегенде кірдім, оны Қожахметов кіргізді. Асылбек. Барып айқайды салдым, ол қазақша сөйлемейді деп түсінетін. Ал тоқтаңыз, тоқтаңыз. Бір өзінің үйіне барып өзіне айқайлап отырмын ғой жаңағы. Сен бәрін құртқан деп. Сен де өзімше шыншыл болған түрім ғой. Сосын жаңа қазақша сөйлейді маған. Ең бірінші түсініп алыңыз деп. Содан кейін ол айтты не болғанын. Бірақ бәрібір оның аргументі маған аргумент болмады. Бәрін қиратты. Сенбеймін дедім, ақша табуға. Бұның бәрін ұстауға ақша жоқ дейді. Оның барлығы шынында да рубльдің зонасынан шығарып жіберді ғой Қазақстанды. Содан ақша жоқ қой енді. Валюта жоқ. Жетпейді. А олар дейді уже жарты жыл, сегіз ай, бір жыл ақшасыз болған. Ары қарай уже катастрофа болайын деп тұр дейді. Оны ғимараттар ұстау керек, от жағу керек. Түк жоқ. Сондай болды ғой кезінде ана далада тамақ пісіріп өліп қала жаздық қой. Иә, ол ана Гайдардың да өз сұхбатында айтады ғой. Ресейде сол кезде аштық күтіп отырды және азамат соғысы болып кетті. Бұны айтқан. Содан жаңағы не істейін дейді маған. Мен айтамын, артистер кетіп жатыр театрдан. Пәтер беріңіз. Қанша берейін дейді. Қаншаға пәтерге ақша берейін дейді. Оны күтпеген ғой, мен оны дайындалмаған ғой. Ол кезде ол кісі премьер-министр ма? Жоқ, ол кісі жұмыстан кетіп, бизнес үлкен бай адам ғой. Мен сосын 10 адамға дедім, тізім беріңіз дейді. Ал кімді тізім берейін? Алдыңғы үш адам тізімін атын атадым да, олар театрдан кетейін деп жатқан болады. Ана Ерлан Біләл деген, ол ана баласы да, қызы да сарауымен ауырып, әйелі жаңағы қызымен жатыр. Ауруханада Ерлан өзі ұлымен жатыр, базарда жүр, Қани Құлжан, Бекжан Тұрыс, осы үшеуінің атын атап, осы үшеуіне ертеңіне 30 мың доллар әкеп берді театрға. Мен айттым аналарға, келіп маған ақша алып кетін деді. Ана Ерлан ағай күлмеңізші, не сұмдық мұны мұныңызды? Чо вы издеваетесь над нами деп. Мен айтамын, мә кеші деп. Әрқайсысына 10 мың доллардан бердіңіз бе? Бердім содан. Кейбір бір басшымыз айтты, ең болмағанда өзіңе бір 2 мың доллар алып қалмадың ба әрқайсысынан деді. Жақсы болыпты, қайыршыдан соны жырымдап тұрайық сол енді. Сосын олар пәтер сатып алды, үш бөлмелі. Сөйтіп жандары аман қалды, әйтпесе тұратын жерлері де жоқ, квартира ақша жоқ. Білесің ғой, енді зарплата жоқ. Бұл кезде жас қой ол кісілер. Жастар, ана театрда ұстап тұрған репертуарын бәрі. Олар кетсе бәрін қайтадан жұмыс істеуіміз керек, репит жасауымыз керек. Ана Бекжан сияқты әртістер театрдан кетсе не болады? Сондықтан ол Қажыгелдіннің жақсылығы болды. Ой, мен сосын Көшербаев шақырып алды. Министр культуры болатын, спорт. Қырымбек Әлі болды. Қырымбек Әлі. Қайтесің оны дейді, итке тастаған сүйек сияқты дейді, өзіне қайтып бер дейді. Мен айтам, мен никуя дедім. Тұрыр солай, никуя. Сен лақтыршы дедім, 30 мыңды қазір жерге түсірмей қағып алайын дедім. Өйткені бар беретін адамдарым дедім. Мен Храпоновқа айтып бергіземін дейді. Жоқ дедім, сен алдымен бергізіп ал, сосын кейін мен қайтарамын дедім. Бергізді ғой? Бергізді ғой, кейін бергізді.
берді, дулға алды, көп адамдар алды. Бірақ енді үлкен резонанс болды. Мен айттым аналарға, ешкімге айтпаңдар мынаны. Ертең басқарым шығып, маған кеп жүрміз. Маған келді ертеңде. Налоговидан, екі жігіт. Сол айтады, жаңаны көрсетіңіз, ана, қайдан алдыңыз ақшаны, налог төлеуіңіз керек. Қандай ақша дедім. Естіп жатырмыз ғой. Енді естісең, өсек оның барлығы. Мен де естіп жатырмын. Не туралы айтпайсыңдар? Көбеттен де артық өмір сүреміз деп жатсыңдар. Онда өсекті мен де тыңдаймын дедім. Дәлел жоқ. Екеуі сөйлесіп сөйлесіп, біреуі кетіп қалды, екіншісі айтты, ах, маған да көмектесіңіз, мен кетемін мына жұмыста. Солай. Не айтып отырсың деп. Жұмыстан шықсам кешке библиотека, Құрманғазы оркестрі, Құдай музейдің бәрі мені далада күтіп жүр. Әрқайсысы сөйлескісі келеді. Ей, қайсылық өмір ай, қайсылық. Жоқшылық қой, жоқшылық. Не дейсің оларға енді? Соны айтпа десем, айтып қойған ғой біреулер. Бір жағынан адамның қуанышы да ғой. Әрине. Бір жағынан қуанышпен де айтып қойған шығар актерлар. Ана қаған екі ұлжанып деген. Әйелі екі қабат есікті, общежитиенің есігінің алдына құттық тұрғызып қойған ұлы мен екеуін. Мен отырмын, анау ақшан санап жатыр, жаңыла береді, жаңыла береді. Санайын десе жаңыла береді, ана қол дір-дір етіп. Сосын ақыры әйел санап берді. Анау қол дір-дір етеді, анау сенбейді. Қарайды, анау үшін ақша ма? Доллармен бер ме? Иә, доллармен. Ол кезде үлкен ақша ғой. Қазірде үлкен ақша доллар. Қазірде үлкен ақша шығар, білмеймін. Енді риза болып, үшеуді үй алып алғанда мен қуандым ғой, қуандым. Сөйтіп диссиденттік жолға түстіңіз? Диссиденттік жолға түстім, қажы келдің кетіп қалды. Ол кетіп қалғаннан кейін сосын кейін тағы да қиналдық. Өйткені бір-бірімізбен қырылыстық. Ана КНБ деген жұмыс істейді ғой. Бір-бірімізді қарсы қояды. Әкежан Мағжанұлымен осы Европада кездесіп едіңіз? Кездестім, Лондонда кездестім. Лондонда, неге Эдинбургқа барғам театральный фестивальге. Соның қайтар жолда, соның әкежанмен де кездестік. Оқыс қалай екен? Оқыс жақсы, сол өз қалпында, бірақ ішінде бір қыжыл бар Әблязовқа қарсы. Соны сездім де, сосын кейін қоя қойдым. Оқыстың жалпы мүмкіндігі бар деп ойлайсыз ба? Жоқ. Саяси сахна қайтып келуіне? Жоқ. 2012 жылы сіз Жаңаөзен ісі бойынша әлеуметтік араздық тудырды, тағы да бірнеше баппенен сотталдыңыз. Иә. Қателеспесем, маусым айында ұсталдыңыз. Июль айында ұсталдым, иә. Жоқ, июнь айында ұсталдыңыз. Июнь ба, білмеймін. Июнь айында ұсталдыңыз, июль айында босадыңыз. Иә, иә, иә. Сол маусым айында үйден шыққан кезде ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлері ұстап алып кетті. Етапты көрдіңіз? Төбелесті қой. Жалпы содан кейінгі оқиғаларды айтыңызшы, жалпы етаптағы өмір, мына түрмедегі өмір туралы. Маған Ақтөбедегі түрме ұнады. Алматыдан әрине СИЗО-ға апарды, ұрып жаңағы көгілі қойдай қылып. Сосын кейін КНБ-нің ғимараты сол екі этаж төмен екен. Астында подвалда. Ұйғыр театрының маңында? Ұйғыр театрының қасындағы, иә. Бұл Ахмет Байтұрсынұлылар отырған түрме, иә? Иә, иә, иә. Ахметтер, ілиястар отырған. Соған айтты ғой маған, соған айтты. Ана конвойдың бастығы ма, фашистке ұқсайтын бір қазақ жігіті, қарны қампиған. Сол айтты маған. Сен білесің бе бұл жерде кім отырғанын? Байтұрсыновтардың біз қанын жерде жазалағанбыз. А, НКВД-ден қалған сен сорлы екенсің ғой дедім. Ал ол жерде жаңағы бәрі басын маска киіп алған, көздері ғана, қолдарында автомат, жаңағы етіктерімен дұрыс әдейі істеп жүр жаңағы. Мені психологически мені өлтіру үшін. КНБ-ның иә түрмесінде соны тартылдатып жүріп, Вася, Вася деп айқайлайды. Бұл немене айқай десем, сөйтсем маған қарама қарсы ешкім келмеу керек екен. Бәрін Вася дейді ғой. Бәрін Вася дейді екен. Сөйтсем ана тоқтайды екен. Бұларға бізді жібер бірінші деген тұрмын. Біреуде келетсе, Вася дегенде тоқтатады екен. Сон бізді жібереді. Сосын кейін маған ана қазақ жігіт жаңағы шпикке ұқсайтын бір
Лицом к стене! Лицом к стене! Деп айқайлайды. Сосын мен оны жопай к стене буду стоять дедім. Менімен қазақша сөйлес дейді. Сосын неге, неге дейді. Қайта-қайта. Неге, неге. Артында солдаттар тұр жаңа. Сосын көзін тасқа еге дедім. Аналар күлді. Солдаттар. Содан бітті жел шығып кеткен шар сияқты болып тұра қалды. Өйткені ана бұрын мыс жоқ уже. Содан бұлардың нелерін бұзсаң сценарийін не айтарын білмей қалады бұлар. Сөйтіп бастығы келеді тапыр-тапыр баспалдақтан түсіп. Атабаев болсаң өзің Атабаевсің деп баяғы. Қалай сөйлейсің деп. Қалай сөйлеймін, солай сөйлеймін деп. Сенің не жұмысың бар? Соны мен әйтеуір түрмеге жабылып. Ақтөбедегі түрме несімен аты? Ақтөбедегі түрмеде ол жағдай жақсы болды. Бізді этаппен апарды. Ыстықта 40 градус ыстық. Пойызбен шүттіп, 4 күн жүрдік пе, 5 күн жүрдік пе. Көрін жерге тастап кетеді, көрінген станцияға тастап кетеді. Келесі пойыз іліп әкетеді. Ол пойыз келе ме, келмей ме, құдайым біледі. Сол ана есімнен ауып қалдым кішкене ана тамақ ішпеймін наннан басқа түк бермейді су содан қантым түсіп кеткен содан жаңағы есім білмеймін оянсам сірне сірне бәрі жабысып жатыр сол қанттың ерітіндісін аузыма құйған ғой сөйтіп тірілді маған ақтөбеде бізді алып кетті жамбылдат екеумізді бөліп мен айтамын қайда барасыңдар бізді мыналармен бөліп біз мұны мен мыналармен бірге болғым келді жаңағы адам өлтірген жаңағы рецидивистер бәрі солардың ортасында болдым солардың ортасында отырдым бірақ маған ұнады кәдімгі адамдар енді қандай жағдайда болған қайдан білейін мен түсініктері де жақсы олар түсінбейді біз қай баппен келе жатқанымызды түсінбейді кімсіңдер сендер дейді айтсам ондай оларды білмейді ғой саяси бап деген бірақ бізге деген құрметтері мықты болды жаңаөзенде естіді ғой жаңаөзенде естіді бәрін иә сонымен жаңағы екеуміз алып кетті жанболат екеумізді сосын кейін конвоер бір есікті қағып тұр мен айттым бұлардың кілті жоқ па сөйтсе ар жағынан бір адам есік ашты бізді кіргізіп алды сөйтсем паханымыз екен пахан деген бір пахан деген бар екен сол түрмеде жаңағы отырғандардың шефі тамақ істеп жатыр ана жерде газ ана жерде жаңағы холодильник телевизор төсектер тап таза бәрі аппақ ой барып суға түсіп алып душ қабылдап алдым шаршап жатырмын жолдан жаңағы тамақ ішіп алдым жаңағы су сұрасам су жоқ лимонад бар квас бар бәрі бар тек су жоқ ана ол жерде құнсыз ол суды олар суды құнды деп жүрген жоқ мен жай суды десем болмайды соктар бар а бірақ су жоқ ішетін содан суды әйтеуір суық суды ішіп кетіп бара жатсам ұйықтап бара жатсам оятады аға демаласыз ба демалып жатырмын дедім демалып ұйқылай аға демалып дедім түсінбей дейді сізге қыз әкелейін ба жоқ жігіт алып келейін ба дейді көтік мұны отырдым сосын бетіне қарап сосын мен айттым жарайды жігіт десем жігіт табарсың ау толып жатырмын қыз десем қайдан табасың десем астында казинода күтіп отыр дейді сонда түрменің астында казино иә казино бар бәрі ойнайды мвд кнб бәрі сол казинода ақша жейді міне рахат бұларда лафа сосын кейін келінді көргенде жаңағы көруге келгенде өздерінің қылмыскерлері бар ана правлениесіне кіре ма әйтеуір өздерінің авторитеттері бірінен кейін бірі келіп жаңағы менімен танысып жатыр бір жігіт келді 15 бет қарыз жазыпты назарбаевқа тауық ұрлаған ғой тауық ұрлаған көршісін соны түрмеге жауып қойған қанша жылға 2 жылға олар былай сізге сіздерге құрмет көрсетті ғой енді демек жаңағы пахандар олар былай жаңаөзендегі жағдайды естіп отыр біліп отыр білмедім ол жағын естіді ма білмеді ма
мына неден бир телефон соққан. Буларга. Акча берген буларга. Жаңа білмейсіз кім? Шырамытам. Баблязов. Сияқт, білмеймін. Бірақ айтпайды шығын. Ол пақанның несінде қанша уақыт жаттыңыздар жаңағы? 3 күн жаттық қой. Номер ма, есім ма? Ну, камера ғой кәдімгі. Тазалық. Содан кейін Ақтауға алып кеттік этаппен. Ақтауға бардық. Ақтаудағы түрме қалай екен бұл жерде? Ақтауда да сезу ғой сол әйтеуір. Мен туралы уже не айтып кеткен жаңағы. Опералар жаңағы легенда, аңыз. Естірсі емес, ана бір шал барады. Естірсі қуады, қуады деген. Қуатын. Оны естіп қалдым әңгімелерінен. Ана қуатын адам екен, ана естірсі емес ана бір шал. Ол қой сонда. Содан айтқан бір екі десе, бір екі деймін. Ай десе, мә деймін. Бүйріктен шерға шығарып отырам әдейі. Менің мақсатым провокация жасау ғой, ұрсын деп. Қан қан қып ұрсын мені. Сізге келіп тұр дейді, иә? Иә, мынаны оперативниктер жаңағы Ақтауда келеді таңғы сағат 8-де. Мен тұрып жаңағы ұстап бойынша доклад жасауым керек. Атабаев Болат Манашұлы, Бәленбай жылы туылған, осындай осындай баптармен осында отырмын, анау мынау деген. Ә, мен жатырмын. Қолымды ұстап қойып бүйтіп жатырмын. Анар келеді, бір екеуі ғана келмейді, 5-6 адам келеді. Артында концерт қоюға көруге дайын тұрамын. Әр қызық көреді мені. Есі дұрыс емес, кішкене қуат, кішкене артына бүйтіп қараймын аналар. Ана екеуі тұрыңыз, бізге ұстап қойынша жаңа доклад жасаңыз дейді. Мен үндемей жабасып бүйтіп. Тұрмын, неге тұрмайсың дейді. Өліп қалдым. Ақырғыны өліп қалдым. Не, не, не? Өліп қалдым. Қалай өліп қалдым? Тұрыңыз болмайды бұл дүние. Ана арттағылар жым-жым етіп ән айтып, қуат, қуат деп атыр. Қуып жатырмын ғой, қуған түрім мен. Аналарға сол керек болып тұр ғой, концерт керек болып тұр. Мә саған концерт деді. Сөйтіп, оларды жынды қылам, олар мен жынды қылады. Сонымен әйтеуір ит шығысып болып қалды. Кеттік қой, сол 21 күн жаттым ба. Ол жерде жаңағы әр күнің екі күнге саналады екен ғой. Сезуда. Содан шықтық. Түнгі сағат 10:30-да мені зорлап түрмеден шығарып жіберді. Мен шықпаймын дедім. Ана Жанболат мамай шықпаса мен шықпаймын дедім. Жоқ, ол ертең шығады. Әй, мен қалай шығамын? Менің паспортым жоқ, қалай мен кетемін? Алматыға самолет күтіп тұр дейді. Сонымен жарты сағат күткен самолет. Задержали. Сонымен де джипке отырғызып мені трапқа дейін апарды ғой. Сол трапта документте жоқ, түкте жоқ. Барып отырдым, бизнес класс. Шампанский. Шампанский, французский шампан. Муэт дей ма, бірдеге шампанскийді берді. Балық жаңағы. Бекіре балық пен жаңағы шпинат. Енді түрмеде жаңағы баландасын жаңағы жеп отырған бір сағат бұрын. Едім жерге кеп бүйтіп отырмын. Ермектен сұраймын ғой, бұл не деп. Бұл сонда не болдық? Көп түсініксіз дүние маған бұл жерде. Бұлардың істеген ме, тірліктері бір-бірімен қабыспайды ғой. Мына оң қол білмейді сол қолдың не істеп жатқан. Сіз енді келгелі мінекей 3 ай болды, 4 ай болды. Қазір ешкім мазалап жатқан жоқ па сізді? Мазалап жатқан жоқ. Ешкім мазалап. Мен келдің, сен келдің ау деген бір адам жоқ. Бір кім звондады? Жүсіпбек Қорғасбек деген аты дұрыс айттым ба? Жүсіпбек Қорғасбек звондап сәлем беріп, сол ана әңгіме болып жатыр. Ана журналистер бәрі, зиялылар жиналып, сіздің тағдырыңызға алаңдап жатырмыз. Мына жерде Ақсарай бола ма, басқа театр бола ма, әйтеуір бір жерге кірсеңіз, біз соған демеу болсақ, көмектессек, сіз ана Тоқаевтың атына хат жазсаңыз, біз оны егемен Қазақстанға бассақ дейді. Аулақ дедім. Керек жоқ маған дедім. Ешқандай хат жазылмайды, ешқандай егемен болмайды.
маған қажет жоқ. Мен қазір денсаулығымды жүріп алым керек, өйткені мен диализге тәуелді болып қалдым. Бірақ әріптестерім бір болады ғой, сонда бір сұмыналарды мен şişe markumana nemirleri kelip üydü şaşıp ketkende rahatta Kuday ay Kuday minalar gibi üyüm şaşıp ketti au dep rızaçlığımı bildiretin. Onlar şaşıp ketti au üyümdü bärin dep özü soğan mäz bolatın. Sol sıyaqtı ala ırsındağı rızaçlık var da rızaçlık var ırsında ya. Sol sıyaqtı men mazalap atır ärtistlerim. A biraq rızaçlık pen mazalap. Men özüm rızamın son mazalagandarına. Сол Құдай ай Құдай мынау мен мазамды алып атыр ғой деп қоям. А өзім солармен мазалағанды қалап тұрмын ішімден. Әріптестерім, енді бір жоспарларыңыз алда жоспар сол ана жастар бар. Режиссурана жаңағы азбукасын білгілері келеді. Тәжірибе алмастырғысы келеді. Үйренгісі келеді. Соларға көмектессем жақсы болар еді деймін. Солардың білімін кеңейтсем, мына әртістермен жұмыс істеу процесін үйретсем, мына әртіспен жұмыс істей алмайды көбісі. Және өздері ынталы сияқты, өткен жолмен байқадым, көрдім. Азамат сатып алды бастаған жастар театрының актерларының бір ұмтылыстарын өте қатты аура тамаша болды. Енді ана балалар жанып тұр. Бірақ ана менің қатарымдағылар кедергі болмаса екен оларға. Олардың тізгінін тартпаса екен. Оларға жаңағы мүмкіндік берсе екен. Екен біздің болашағымыз осылар ғой. Отырып алып жаңағы біз үлкендеріміз бізге ақыл сендерге ақыл айтамыз деп отырмай, оларға демеу болып соларға жағдай жасап отырса жақсы болар еді. Оның бір кімде де көрдім ана Әуезов театрында жаңағы Брехтті көрдім. Елік Нұрсұлтан қойған. Ол да жақсы дүние. Ол да жақсы дүние. Мына жастар келеді екен, соған қуандым. Мына Фархат Молдағали деген жүздағы жаңа режиссер құлагерді қойған. Мен құлагерді солай қояды екен ау деген миыма кірмепті. Құлагер ол жерде көрдің ғой ана жүйрік. Тек қана муза емес. Мына өмірдің жүйрігі. Соны ақын баптап соны сондай дәреге жеткізген. Енді соны өлтіріп кішкене маған жетіспей қалған жаңағы ақынның трагизмі жаңа біз айтады ғой, все мы живем впервые деп. Бірінші рет өмір сүріп отырмыз ғой, бізде опыт жоқ, тәжірибе жоқ. Ана ең қымбатыңнан айырылғанда, ішкі ең құндылығыңнан айырылғанда қана адам қандай болады? Театрдың мақсаты сол ғой. Экстремальный ситуацияда как поведешь себя. Сол ақанға жетіспеген сол момент, өйткені кульминация ғой сол. Содан кейін бәрі құрыды, бәрі сөнді. Спектакльді біту керек сонымен. Сондықтан мен жаңағы әртіске көмектесер едім. Мен білемін қалай істеу керек екенін. Білемін. Көп жерлерінде мен сезіп отырмын, көріп отырмын, көмектесу керек. Оны фу, оу демей, білсең көмектес. Сонымен жаңа мен айтқан бір, бізге сендерге енді болды енді, тек қана әртіс болып, тек қана режиссер болып, тек қана директор болып өмір сүрмей, қайраткерлік деңгейге көтерілу керек Қазақстанда. Өйткені бізге өзіміздің қотырымызды өзіміз қасымасақ, мына мемлекеттің ешқандай пайда жоқ. Бұлар ана ауызбен айтады, демейміз, сөйтеміз, бүйтеміз деп. А бірақ ана сапаға әсер ете алмайды. Директордың театрын ауыстыра бергеннен театрдың спектакльдері жақсармайды. Кейде театрдың жиналыстары спектакльдеріне қарағанда қызығырақ болады. Жиналыста айқай-шу қойылады. Ал мына жерде бәрі бірге бір қалпы, сондықтан бұлардың жиналыстары спектакль оқсамай, спектакль спектакль болу керек, құнды болу керек. Сондықтан бұл режиссермен жұмыс істеу керек. Режиссер болса спектакль болады, режиссер жоқ болса спектакль болмайды. Бір театрда отыр ғой мен, 20 жыл, 40 жыл отыр. Ол театр не болды?
ол режиссерлардан. Ол режиссер кету керек, 7 жылдан кейін кету керек, қайтып келу үшін. Басқа бір тәжірибеге кету керек. Ана әртістер сорлы боп қалады. Көрген істей бергеннен, естіген істей бергеннен. Мен өзім жаңаруым керек ол үшін. Сондықтан қиын. Мына творчество, психология творчество деген ілім бар. Соны оқымай біз алға жылжымаймыз. Творчествоның өзінің, жаңа шығармашылық жолдың өзінің психологиялық бір негізі бар. Қандай адам онымен шұғылдану керек? Мына Фархат сияқтылар шұғылдану керек. Бөспейтін, піспейтін, мақтанбайтын, қызғанбайтын. А біз ішімізде қыжылымыз бар. Аны басып кетті, мына басеке, басеке болу керек. А бірақ ол басеке өмірдегі бір өзінің мындай жеке бастың бір мәселелерін ана жұмысқа араластырмау керек. Жақсы Болат аға, сау болыңыз. Бір жақсы дүниелерді, жақсы бір спектакльдерде кездесейік. Осы жастармен жұмысыңыз бір үлкен жемісті болғанына тілектеспіз. Әумин, айтқаның келсін.